құрметті көрермендер, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 1-5 наурыз аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес ведомство басшысы Маңғыстау облысының тұрғынын онлайн режимде қабылдады. Агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов Нұр Отан партиясында азаматтарды онлайн қабылдау жүргізді. Жалпы осы аптада агенттіктің аумақтық департаменттердің бірінші басшылары 22 азаматты қабылдап, 19 мәселені қараса, олардың орынбасарлары 19 азаматты қабылдап, 17 мәселені қарады. Агенттік мемлекеттік басқару академиясымен бірлесіп, жоғары білім беру саласында парасаттылық идеологиясын насихаттау жөнінде жоғары оқу орындарының ректорларымен форум өткізді. Агенттік алаңында Антикорлаев жобасының аясында бизнесмен, актер, продюсер Мейіржан Төребаевтың, Нұр Сұлтан қаласы әкімінің орынбасары Малика Бектурованың, Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіндегі адалдық алаңының жетекшісі Амир Сүлейменовтың, арнайы мониторинг тобының жетекшісі Айгүл Соловьеваның қатысуымен онлайн сұхбаттар өтті. Антикор Ньюс жобасының аясында агенттіктің аппарат басшысы Қуаныш Жапақовтың қатысуымен агенттіктің кадр саясаты туралы онлайн брифинг өтті. Онда агенттіктің жеке құрамы, кадр саясаты және оңтайландыру шаралары туралы толық ақпарат берілді. Сондай-ақ квазимемлекеттік сектор субъектілерінде жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың құқықтық негіздері, адалдық алаңы жобасы, жемқорлық фактілері туралы хабарлаған тұлғаларды көтермелеу, агенттіктің жедел тергеу қызметі және агенттіктің бизнесті және инвестицияларды қорғау қызметі туралы агенттіктің жауапты қызметкерлерінің қатысуымен онлайн брифингтер өтті. Жалпы барлық аумақтық антикор орталықтарында 178 сарапшы спикердің қатысуымен 200 тікелей эфир ұйымдастырылды. Агенттік Protecting Business and Investments PBI жобасының аясында кәсіпкерлердің құқықтары мен заңды мүдделерін қорғауға бағытталған мақсатты жұмыстар жүргізуде. Осыған орай 2020-2021 жылдары агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің атына кәсіпкерлерден 40-тан астам алғыс хат келді. Атап айтқанда Thema Space School компаниясы Нұр Сұлтан қаласы бойынша департаментке ғарыштық технологиялардың жеке мектебінің құрылысына рұқсат құжаттарын рәсімдеу мәселесін қысқа мерзімде шешкені үшін алғыс білдірген. Қазхимпром реагент жауапкершілігі шектеулі серіктестігі агенттіктің Шымкент қаласы бойынша департаментіне шайыр өндіру зауытын салуға қатысты мәселені заңды шешкені үшін алғыс білдірген. Түркістан облысының жеке кәсіпкері сауда үйінің құжаттарын заңдастыру бойынша 13 жыл бойы шеше алмаған мәселесін бір аптада шешкені үшін, ал Жамбыл облысының кәсіпкерлері жер телімдерін алуда берген көмегі үшін тиісті аумақтық департаменттерге алғыс хат жолдаған. Алматы қаласының кәсіпкерлерінен сәулет жоспарлау, жұмыс визасын алу және тағы басқа маңызды мәселелерді шешуде көрсеткен көмектері үшін агенттікке 4 алғыс хат келіп түсті. Еске сала кетсек, агенттік жалпы сомасы 16,3 триллион теңгенің 650 теңгеден астам бизнес жобасын сыбайлас жемқорлыққа қарсы сүйемелдейді. Осы аптада Парасат жолы жобасының жетекшісі Сәдібек Түгел Шығыс Қазақстан және Павлодар облыстарына жұмыс сапарымен барып, жергілікті зиялы қауым өкілдерімен кездесуде адалдық, парасаттылық қағидаттарын қалыптастыру, жемқорлыққа қарсы жұртшылықты жұмылдыру жайлы әңгіме өрбітіп, бірқатар нысандарды аралады. Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университетінде ашық университет кеңсесі ашылып, жемқорлықтан сақтануға үндейтін таза қол мүсіні таныстырылды. Қызылорда облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі 2020-2021 жылдары теріс COVID-19 ПТР нәтижелері бар сертификаттарды тексерістен өткізбестен жүйелі түрде сатумен айналысқан 2 медициналық мекеменің қызметкерлеріне қатысты қылмыстық істі тергеуде. Қызылорда облысының тұрғындарынан 60 жалған куәлік табылды. Олар әр анықтаманы 7000 теңгеге сатқан. Осы аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен аяқталған істер бойынша сот үкімдері шықты. 2 наурызда Нұр Сұлтан қаласының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының қаулысымен Есіл аудандық сотының бұрын шығарған үкімі қайта қаралып, Астана халықаралық әуежайының бұрынғы бас бухгалтері Бабашева 11 жылға бас бостандығынан айырылып, мүлкі тәркіленді. Бабашевтың мүлкі тәркіленіп, 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Бухгалтерияның бұрынғы 4 қызметкері мүліктері тәркіленіп, 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Бірқатар кәсіпорын контрагенттердің директоры Сейітова мүлкі тәркіленіп, 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Сонымен қоса сотталғандардың 401 миллион теңге сомасындағы тыйым салынған мүліктері залалды өтеуге жіберілді. 3 наурызда Тараз қалалық сотының үкімімен лауазымдық өкілеттіктерін теріс пайдаланып, сол арқылы мемлекетке 50 миллион 822 236 теңге залал келтіруде күдікті болған Жамбыл облысы әкімдігінің табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы басшысының орынбасары Шершінбаев 3 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Алматы облысы Талдықорған қалалық сотының үкімімен паралу фактісі бойынша күдікті болған Талдықорған қаласының құрылыс бөлімінің басшысы Телеубаев жалпы сомасы 4 миллион теңге, оны еселенген пара сомасы мөлшеріндегі айыппұлға сотталды.